Сәлем достар, сіздерге мен вампир Токо. Қараңдар, уже Токовканы өзгертіп тастаппын. Мен Токовқа кірмеген бір ай өтті. Енді вызғым етіп жатырмын, сол үшін бүйтіп енді осындай ошибкалар болады. Бірақ мен таң қалдым, сыртынан өзгеріп кетті ғой. Потому что білмеймін, анау 2 жыл сайын өзгере ма Токовка, түсінбедім ше осы. 2 жыл деппін ғой, 6 жыл ма. Потому что мен бұл видеосыз да дымсыз ойнап жүргеніме уже 4 жыл болды. Енді бірақ қараңдар, уже Токовкада не шығып кетті, не болып кетті, уже жаңалығым жоқ. Бірақ мен енді көріп тұрсам шок болып тұр мыналарға ше. Просто таң қаламыз осы Токовканың істейтін нәрсесіне. Как? Өстіп әдемі қылып істейді, қалай? Түсінбеймін ше. Ал негізі видеолар шығады каникул болды екен. Сосын сіздерге өзім видео түсіретін боламын. И потом анау кино бар, анау мультфильмді сіздерге түсіремін. Енді түсіретін шығармын, если менде уақыт болса, қыдыратын уақытта соңғыда түсіріп қалайын. И потом сіздерге видеолар түсіремін деген ойдамын. Қараңдар, Токовкада қандай қызықты тіршілік кеткенін. Айтпақшы, мен үй салып тағы бір кино түсіргенімді қаласаңыздар, комментке жазып кетіңіздер. Мынандай киноны түсір, мынандай нені түсір деп. Немесе мен қайдан білемін не түсіретінімді. Қараңдар ше. Енді жартылай өзгермеген, бірақ мыналарды қараңдар, жартылай шыққан. Асханада енді бүйтіп онша қатты нәрселер жоқ екен. Қараңдар, күшті ғой. Тамақ шықты мекен, маған сол тамақты көріп қойдым ғой видеода. Осындай күшті заттар шығады. Токовканың шығарған заттарына мен шокпын, потому что бұл менде 2-ші серия, білесіздер. Мен осы уақытқа дейін көп нелерді көріп жатырмын, видео түсірмесем де, бірақ қатты қызық болып жатыр маған осындай. Қараңдар, вообще күшті істейді ғой. Мен любой нәрсеге бүйтіп эмоция түсіре беремін. Мысалға шыққан заттарға, мебельдерге. Ал сіздер, мен просто сіздердің, если сіздер взлом ете алмасаңыздар, не шыққандарын айтып отырмын. Мен бірақ жаңалықтардан көретін шығарсыздар, тиктоктан дегендей да. Мен бірақ анда-санда не көріп отырамын, бірақ маған бәрібір, потому что мен түсірмей кеткеніме көп болды, көп күндер болды, көп айлар болды. Әйтеуір мен майдан бері түсірмей кеттім. Бірақ енді кешірім сұраймын болғанда, екен менде майда сабақ болды. Короче, сондай уақыттар болды. Қараңдар, вообще уже Токовка шығара береді. Білесіздер ме, бұрын бір ақау қосып қойып еді ғой. Ал қазір сол ақаулардың бүкіл жоғалған негізі. Бірақ қараңдар, күшті істейді ғой Токовканың ше. Если сіздер модты өткізе алмасаңыздар, маған айтыңыздар, бір видеода көрсетемін өзім. Просто шокпын. Осындай күшті заттар шығады деп ойламадым мен. Әдемі істейді ғой. Осылай істей берсем. Так, енді сіздерге айтатын әңгіме бар. Айтпақшы, 2 егіздің тағдыры деген кино шығады. Оны бірақ шығаруға тұрсам, сіздерге өзім айтам. Қашан шығатын, енді білмеймін, өзімде әлі түсірген жоқпын. Оның жалғасы шығады, құдай қаласа, если ерінбесем. Бірақ қараңдар, Токовканы өзгертіп салған. Токовканы танымай отырмын ше, заттарына. Бара сайын анда вообще әдемі заттар шығып жатыр ше. Бірінен бірі әдемі болып кеткен. Осының барлығын істеуге вообще ерінбеймін. Мен мысалға өзім сіздерге түсіре берем негізі қалауынша, бірақ мен анда-санда түсіргім келмей қала береді.
осындай әдемі зат шығады. Даже шашып тастаған өзіне қараңдаршы, бүкіл абай бүкіл әдемі қылып тұр ғой. Яғни мен мақтауды қатты қатырамын деп айта алмаймын, бірақ не деймін, қазір минут бітеді, ал сіздерге мен рахмет айтамын. Мені қолдап кетіңдер, енді кішкене қолдап